Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, Жетісу арнасында қорытынды жаңалықтар студияда Арман Асқарұлы. Алдымен аңдатпа. Көксу зауыты қант қайнатуды бастады. Алғашқы өнімді бүгін Алматы облысының әкімі Амандық Баталов қабылдап алды. Тазалық талап деңгейінде емес, Қарасай мен Талғар аудандары санитарлық тазалыққа салғырт қарап отыр. Аудан көшелері мен өзен көлдер күл қоқыстан қашан тазаланады? Тексеру комиссиясы не деді? Төрт құрдас жырлай, Талдықорғанда төрт ақынның жырге шөтті. Жетісулық шайырлардың әдебиет әлеміндегі жетістігі қандай? Енді толығырақ Ақжолтай хабар. Көксу зауыты қант қайнату маусымын бастады. Алғашқы өнімді бүгін Алматы облысының әкімі Амандық Баталов қабылдап алды. Өңдеу үрдістерімен танысып, ақ қанттың дәмін татты. Жұмыс сапары барысында ол сонымен қатар Көксу ауданындағы Алим Таяр шаруа қожалығына қарасты қызылша алқабында болып, жиын тері науқанымен табысты. Әкімен бірге барып, қант жеп қайтқан тілшіміз тарқатады. Ашы тердің тәтті дәмі. Көксу зауыты қант қайнатып жатыр. Алғашқы тәуліктегі түсім 150 тонна. Әдегенде зауыт қазанынан шыққан ақ қантты ырысты болайық деп ұрымдап, Алматы облысының әкімі Амандық Баталов қабылдап алды. Көптен күткен, көп болып тер төккен өнім. Дәмін татты, ере барғандарға да ұсынды. Баршасы балаша қуанды. Расында да қызылшадан өндірген өз қантымызға жетері жоқ. Тәттілігі ауызы ұлтады. Дәмі керемет екен. Бәрімізге құтты болсын. Қазір міне біздің өзіміздің Көксу заводымыздан осы Жетісудың өңіріне шыққан қантты көргенде бәріміздің қуанышымыз мынау кеудемізге сыймай тұр. Ең бірінші біздің қуанғанымыз елбасы осы Жетісу өңіріне келгенде бізге тікелей тапсырма берген қызылшаны өсіріп, соны өндіруді орнына келтіріңдер деп. Міне 4000-нан астам қызылша ектік, келесі жылға біз жоспарымыз 6000-ға 2020 жылға 500 мыңға дейін жинаймыз деп алдымызға жоспар қойып отырмыз. А 500 мың тонна болса, онда сахарный центр олар бізге уәде беріп отыр. Гарантированно осындай урожай болса, онда біз заводты жаңартамыз, жаңа технология келеміз, жаңа оборудование қоямыз. Бұл жерге тағы да осы жылы 300 миллионнан астам қаржы құйса, онда келесі жылда осы 120-120-дан астам мың қызылшаны переработ етсе, онда келесі жылға бұдан да үлкен инвестиция тартып, заводты бұдан да жаңартады. Алла ниетке берет, Алматы облысы алқаптарды 4000 гектарға жеткізіп, 10-12 мың тонна қант өндіруді межелегентін. Артық болатын түрі бар. Шаруашылықтардың алды о баста жоспарлағандай 300 центнерден емес, 700-750 центнерден өнім алып жатыр. Қажетті шикізат көлемін жинақтаған зауыт тоқтаусыз жұмыс жасап тұр. 2 жыл қаңырап тұрған нысанның тамырына қан жүгірді. Басқазан жүрегі іспетті. Бұрқ-сарқ қайнап, тәулігіне 1600 тонна қызылша өңдеп жатыр. Амандық Қабасұлы цехтарды тегіс аралады. Көз сүйсінтер, көңіл қуантар көріністер. Бұл бұрқыраған зауытта қолқа қабар бір иіс бар. Жұмысшылар осы иісті сағынғалы қашан деп қуанып жүр. Нысан іске қосылғалы 750 адам тұрақты жұмыс көзін тапты. Заводымыз тоқтап қалып еді, міне жүріп жаңағы Көксу қанты түсіп жатыр, міне бір кәсі бар. Бәріміз қуаныштымыз, жұмыс болып жатыр. Енді осылай жұмыс бола берсін, қылшамыз егіле берсін. Халықтар риза, бәріміз де ризамыз. Қант зауыты қайта іске қосылды деп айту ауызға ғана оңай. Артында әкімдіктің қарапайым шаруалардың, қант орталығы құрылтайшыларының тынымсыз еңбегі тұр. Соңғысы 360 миллион теңге инвестиция құйды. Өңірдегі 273 шаруашылық құрылыммен келісім шарт жасасты. Тәтті түбірдің тоннасын 13 мың теңгеден қабылдап жатыр. Қаражаттан қысылғандарға алдын ала төлем де жасайды. Ендігі жерде зауытты модернизациядан өткізбек. Ол ма? Қант бағасы отандық тұтынушыларға, оның ішінде жетісулықтар үшін 180 теңгеден аспайды деп және бір қуантты. Бүгінгі оқиға бенефис болды десек, ағат айтпаспыз. Бұл ортақ істің жемісі, ортақ ынта, құлшыныстың жеңісі. Завод іске қосылады. Қызылшадан 100-120 мың тонна өнім аламыз дегенге сенімсіздік танытқандар болған. Міне, біз сол күмәннің барлығын жоққа шығардық. 12 мың тоннаға таяу қант алуды жоспарлап едік. Одан Қазақстан қантына сұраныс қайғайда да жоғары. Бірақ біз елбасы тапсырғандай алдымен өз халқымыздың сұранысын өтеуіміз керек. Өз тұтынушыларымыз үшін қант бағасы 180 теңгеден болады деп сендіремін.
Қант сауда аумағы қызылша қағаттарынан көрінбейді, бес ауданнан үстісіне әкеп, үйіп жатыр. Ескелдерлік Хильниченко ИК серіктестігі обаста 7,5 мың тонна өткізуді межелепті. Қазірдің өзіне 11 мың тонна өткізген. Көксулықтарда өдеден шығуда. Амандық Баталып жазда аралап қайтқан Алим Таяр шаруа қожалығы да жоғары өнімділікке қол жеткізіпті. Тәтті түбірлері қанттылығымен ерекшеленіп жатыр. Алқаптарында ауданда құрылған сервистік орталық техникалары жұмыс жасауда. Бір комбайн 400 адамның қол еңбегін алмастырады. Биыл әкімдік қызылша өсірушілерге осындай техниканың әр түрінен 161 данасын әперді. Қызығын көріп жатқандардың бірі Диас шаруа қожалығы. Облыс әкіміне рахмет айтамыз. Сөзінде тұрды. 2 жыл мына заводымыз тоқтап қалған. Соны жүргізіп берді. Болашақта да осы завод істеп тұрса, өткізетін жерде бар. Қызылшаны көбейтеміз деп ойлаймыз. Не ексең соны арасың деген. Әкімдік 76 миллион теңгеге Франциядан сапалы тұқым сатып алдық қантын. Жоғары өнімділікке бірден бір себеп солда болып тұр. Қызылшаға 240 миллион теңге, тасымалға 60,5 миллион теңге қаражат бөлінуіне септесті. Билік құнттаған іске шаруалар да құлықпен кірісті. Нәтижесі жетісулықтар қанттылығы 15%, салмағы 4-7 келі тәтті түбір жинап жатыр. Елбасының қызылшаға қатысты екі аманаты да абыроймен орындалатын түрі бар. Бірі қант пен қызылша еді, ол талап үдесінде. Екіншісі елге жұмыс беру болатын. Қазір қызылша кластері төңірегінде 5 ауданда 5000 адам жұмыс жасап жатыр. Гүлжанат Мақұлжанова, Жаслан Шынгенже, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Алматы облысында 15-ші қыркүйек пен 15-ші қазан аралығында санитарлық айлық жарияланған еді. Осы мерзімде барлық аудан қалаларда, ауылдар мен елді мекендерде сенбіліктер өткізіліп, аулалар күл қоқыстан тазартылуы тиіс болатын. Дегенмен бұл іске жүрдім бардым қарау қалыпты жағдайға айналғанын арнайы тексеріс шаралар көрсетті. Атап айтқанда Қарасай мен Талғар аудандарында тазалықты сақта деген талап тиісті деңгейде орындалмай отыр. Екі күндік тексеріс нәтижесінде облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының мамандары осындай қорытынды жасады. Қарасай ауданына қарасты Ұмтыл ауылдық аймағы, күре жолдың бойында орналасқан Рахат ауылының айналасы міне осындай кейіпте. Тұрмыстық қалдықтар мен күл қоқыс шашылып жатыр. Жұмыс биржасы бойынша еңбек ететін Тамара Өтемұратова жол бойын күнде тазалайды. Рахат ауылының маңынан ешқандай рахат таппайтын бір білсе, осы қарапайым жұмысшы біледі. Қоқыс тастаған адамды қолынан ұстап алмаған соң, ондайлардың лас әрекетінен алайды. Күнделіктің бегінің еш кетіп жатқанына реніш білдіреді. Күнде тазалаймыз, үйінің памперсі бар ма, несі бар ма, бәріна жолдың ше. Болмайды ғой, мына жерде халық өтеді. Тастауға болмайды. Қарасай аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің көшедегі күл қоқысқа қатысты өз есебі бар. Оған сүйенсек, биыл ауданда 48 елді мекенде санитарлық тазалық шарасы өткізіліп, 175 шақырым көше бойы тұрмыстық қалдықтардан тазартылған. Алайда тексеріс нәтижесінде көп кемшілік анықталды. Мысалы, қаланы қақ жарып өтетін Қаскелең өзенінің жағалауындағы жағдай мынау. Ал тазалыққа жауапты мамандардың жауабы мынадай. Әрине, кемшіліктер бар. Бірақ аудандық әкімдік пен тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің тарапынан кемшіліктерді жою жұмыстары жүргізілуде. 15-ші қараша санитар тазалық аяқталады деген сөз емес, одан кейін де санитар тазалық жұмыстары жүргізіледі. Күл қоқысты тазалау өзекті мәселе. Ол тек Қарасай ауданына ғана тән емес, Алматының маңында орналасқан кез келген аудандағы жалпы ахуал бірдей-ақ. Таулы Талғар қаласында айналаның ластығына жергілікті тұрғындардың еті үйреніп кеткен. Тіпті тұрғындардың тұрмыстық қалдықты бейберекет тастауы кәдімгі дағдылы сияқты. Мысалы, Талғар өзенінің үстімен өтетін көпір асты тіпті көріксіз. Дәл осы жерде ешқандай санитарлық тазалық жасалмаған айдан анық. Биыл көктем айында қаладағы соғыс ардагерлеріне арналған саябақ тазалығы қатысын алған еді. Қазір саябақ күрделі жөнделген, бірақ есіктері жабық. Ал мына үйілген қоқыс орталық базар маңында жиналған. Елдер кетіп барады, мусор тастайды. А так сондай ақ Талғар ауданына қарасты елді мекендерде де санитарлық тазалық шаралары нашар жүргізілген. Кеңдала ауылдық аймағында тіпті жасалмаған деуге болады. Талғар өзенінің жағалауы нағыз күресінге айналыпты. Ол енді қашан жиналып, табиғат әсем Талғар ауданы қоқыстан қашан көз ашатыны белгісіз. Тазалыққа жауапты аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мен санитарлы-эпидемиологиялық бақылау орталығының мамандары болса, бұл сұраққа
жауап бергіс келмеді. Алмас Садуақас, Степан Мирешко, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы. Ал күні кеше өмірден өткен танымал заңгер Мақсұт Нәрікбаевтың топырағы кеппей жатып, Жетісу жұртшылығы тағы бір азаматынан айырылды. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты жерлесіміз Сәкен Егінбайұлы Жылқайдаров қайтыс болды. Ұзақ жылдар Талдықорған қаласын басқарған азамат биыл 59 жаста еді. Сәкен Егінбайұлы Жылқайдаровты Жетісу жұртшылығы білікті әрі іскер басшы, адамгершілігі мол елжанды азамат ретінде жақсы біледі. Ол көп жылдары бойы Талдықорғанның әлеуметтік экономикалық дамуына сүбелі үлес қосқан жан. Қиын-қыстау кезеңдерде 12 жыл облыс орталығын басқарды. Шаһардың аяғынан нықтыруына, жаңа келбетке енуіне атсалысты. Өзінің барлық күш-жігерін, білімі мен тәжірибесін ел игілігіне жұмсады. Тоқырау кезеңде, қиын кезде қаланы басқарып отырған оңай болған жоқ. Көптеген проблемалардың мәселелерін шешіп, жолын тауып, Алматы облысының орталығы Талдықорған қаласына көшкен кезде қаншама күні-түні еңбек етіп, осы қаланың әлеуметтік дамуына қосқан үлесі өте зор. Сәкен Егінбайұлы 1956 жылы Көксу ауданында дүниеге келген. Қазақ политехникалық институты мен Алматы жоғары партия мектебінің түлегі. Еңбек жолын Талдықорғандағы аккумулятор зауытынан бастаған ол, әр жылдарда лауазымды қызметтерде болды. Алматы қаласы Совет аудандық комсомол және жылу энергиясымен қамтамасыз ету мекемесінің партия комитеттері хатшысы болды. 1993 жылдан Алматыда Медеу ауданы Талдықорған қаласы әкімінің орынбасары қызметтерін атқарды. Ал 1999 жылдан 2011-ге дейін шаһар басшысы болды. Абыройлы еңбегінің арқасында Алматы облысы әкімінің орынбасары қызметіне тағайындалып, артынша Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің 5-ші шақырылымына депутат ретінде сайланды. Талай заңның қабылдануына өзіндік үлес қосты. Сәкен Егінбайұлын білетіндер оның еңбек қорлығы мен адамгершілігін жоғары бағалайды. Пейілі кең, елді, жұртын, халқын ойлайтын бір жүрегі өте үлкен азамат болды. Талдықорған қаласын өте жақсы көрді. Осы қаланың жұртын жақсы көргендіктен осы қала күні мерекесін идея жасап, сол кісінің бастамасымен ең бірінші рет атап өтілді, қателеспесем 2003 жылы. Мол тәжірибе, білім мен кәсібилік тапсырылған іске деген зор жауапкершілік Сәкен Егінбайұлына қоғамда лайықты бедел әкелді. Үш баланың әкесі, алтын немересінің сүйікті атасы бола білген ол көз тірісінде құрмет орденімен және бірнеше мерейтойлық медальдармен марапатталды. Осындай атпал азаматты бүгін парламенті мәжілісінің кезекті отырысында әріптестері бір минуттық үнсіздікпен еске алды. Сонымен қатар төменгі палата төрағасы Хабиболла Жақыпов марқұмның жарқын бейнесі әріптестерінің жүрегінде мәңгі сақталатынын жеткізіп, отбасы туған туыстарына көңіл айтты. Жетісу телеарнасының ұжымы да орнатылмас қазаға ортақтасып, марқұмның туған туыстарына көңіл айтады. Естеріңізге сала кетейік, Сәкен Егінбайұлы Жылқайдаровпен қоштасу рәсімі ертең 15 қазан күні сағат 10:00-де Өтенай ауылы Жасылан көшесіндегі 42 үйде өтеді. Жалғастырамыз. Айдын Айымбетов халық қаһарман атанды. Мұндай атақ ғарышқа ұшу кезіндегі көрсеткен батырлығы мен ерлігі үшін берілді. Ғарышкер сынақшыға айрықша ерекшелік белгісі ретінде алтын жұлдыз бен отан ордені қоса тапсырылады. Сондай ғарыш саласын дамытуға сіңірген еңбегі үшін және Союз ТМА 16М ғарыш кемесінде ұшу бағдарламасын табысты орындаған үшін Қазақстанның ғарышкер ұшқышы құрметті атағын иеленді. Жоғарғы марапатта елбасы ақордада сән салтанатпен табыстады. Президент өз сөзінде барша Қазақстан халқы айдынға тілектес болғанын айтты. Облысымызда тұмауға қарсы екпе науқаны басталды. Биыл бұл шараға бюджеттен 106 миллион теңге бөлініп, 146 мың доза сатып алынған. Жоспар бойынша өңір тұрғындарының 10%-на екпе жұмыстарын тегі жасалды. Бұл туралы бүгін тұтынушылар құқығын қорғау департаменті өткізген баспасөз мәслихатында айтылды. Жиында мамандар дәл осы мезгілде тұмау өршитінін айтады. Сондықтан тұрғындарды сақ болуға шақырады. Тұмаумен ауырған жағдайда үйге дәрігер шақыруға кеңес береді. Тұмауға қарсы екпе зейнеткерлерге, жүкті әйелдерге ғана емес, сонымен қатар қоғаммен тығыз байланыста жүрген қызметкерлерге де салынатын болады.
вакцина негізі тексерілген вакцина инфлювак деген ол шприц доза болып түсет, бір адамға бір өзі шприцта дайын түрінде түсет. Сондықтан қауіпсіз, бір жағынан ол А типіна арнай белгіленген вакцина. Біздегі айналымдағы вакцинаның көбінесе А типі жүрет адамдардың арасында, сондықтан солған қарсы сатылбанған вакцина бүгінгі күнге осы 25 мың доза түсіп тұр. Біз ең алдымен жабық мекемелерде егетін шығармыз. Ары қарай кезең-кезеңмен вакцина түскен сайын жалпы халықты да егеміз. Темекі тұқылын тастаған үшін заң алдында жауап берді. Бүгін қоғамдық орынды ластады деп айыпталған Ескелді ауданының 4 тұрғынына қатысты ашық сот отырысы өтті. Мына азаматтар темекі шегіп болып, тұқылын кез келген жерге тастай салуды әдетке айналдырған. Бұл қылықтары кезекті тексеру кезінде учаскелік полиция инспекторының көзіне шалынды. Олардың үстінен әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттама толтырылған. Айыптылардың ісі аудан аралық мамандандырылған әкімшілік сотта қаралды. Сотта түсінік берген азаматтар кінәлерін мойындады, істеген ісіне өкінетіндігін және алдағы уақытта қоғамдық орындарды ластамауға уәде берді. Сот қаулысы бойынша азаматтардың бірі 5 тәулікке қамалса, қалғандары 3 және 2 тәулікке бас бостандығынан айырылды. Аталған сот процесі Қазақстан Республикасының әкімшілік бұзу туралы кодекстің 434-ші бабында көрсетілген бұзушылықты жасаған азаматтарды қаралып, әртүрлі әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Ескелді аудандық прокуратурасында құзырлы органдардың қатысуымен қоғамда тәртіпсіздікті мүлдем төзбеушілік принципінің негізінде мобильдік топ құрылып, өз жұмысын жүргізуде. Ағымдағы жылдың 9 айында әкімшілік жауапкершілікке 727 тұлға тартылған. Ал Талдықорған қаласында жастар арасындағы төбелес кісі өліммен аяқталды. Оқиға былай болған. 5-ші қазан күні мейрамханада достар бас қосады, ішімдік ішіп, көңіл көтереді. Отырыс соңы ерегіске, ерегіс соңы төбелеске ұласады. Ал төбелес соңы қайғылы жағдаймен аяқталды. Басынан ауыр соққы алған 24 жастағы жігіт бірден дәрігерлер көмегіне жүгінбеген. Тек келесі күні облыстық ауруханаға түсіп, 11-ші қазан күні жансақтау бөлімінде қайтыс болды. Дәрігерлер анықтамасына сай, марқұм бастың шүйде сүйегінің сынуымен басқа да дене жарақаттар салдарынан көз жұмған. Қазір осы оқиға бойынша ішкі істер бөлімінде қылмыстық іс қозғалды. Күдікті ретінде Алакөл ауданының тұрғыны ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Талдықорған қалалық ішкі істер басқармасының тергеу бөлімінде өндірісінде Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 106-шы бабы 3-ші тармағына сәйкес қылмыстық іс бар. Аталған қылмыстық іс бойынша осыған дейінгі сот медициналық сараптамасы тағайындалған әрде тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Алматыда тағы да трамвай көліктерді таптап кетті. Рельстен шығып кеткен трамвай 14 көлікті соқты. Оқиға Мақатаев пен Сейфуллин көшелерінің қиылысар тұсында болған. Батысқа қарай бет алып келе жатқан трамвай әуелі жолындағы 11 машинаны қағып өтеді. Одан ары қарай жүйткіген ол Байтұрсынұлы көшесімен солға бұрылуы тиіс болатын. Алайда бұрылысқа сыймай тағы 3 көлікті соққан. Жол көлік оқиғасының салдарынан 2 адам жарақат алды. Олар ауруханаға жеткізілді. Көгерлердің айтуынша трамвайдың тізгінінде ешкім болмаған. Қазіргі таңда оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Естеріңізге сала кетейік, трамвайдың қатысуымен дәл осындай ірі жол көлік апаты 21 қыркүйек күні де болған еді. Ол кезде 5 адам жарақат алып, 17 машина бүлінген болатын. Ал енді елдегі экономика жаңалықтарын білу үшін сөз кезегін әріптесім Арайлым Таңатарқызына беремін. Рахмет, Арман. Құрметті көрермендер, елдегі экономика жаңалықтарын бірер секундтардан соң баяндайтын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Қазақстан Орталық Азия мемлекеттері арасында алғаш болып әлемдегі қымбат 50 брендтің қатарына қосылды. Бренд Финанс компаниясының зерттеу нәтижелері бойынша еліміздің ұлттық бренді 175 миллиард долларға бағаланып, 44-ші орынға тұрақтаған. Көшті 19 триллион долларға бағаланған ақштың бренді бастаса, екінші орын алған Қытай бренді 6 триллион доллар болды. Алайда Қытайдың биылғы көрсеткіші өткен жылмен салыстырғанда 38 миллиард долларға арзандап кеткен. Айта кетейік, еліміздің кедендік рәсімдеу қызметтері бойынша көрсеткіші де 22 орынға жоғарылап, бүгінде 55-ші орынға тұрақтаған. Қазақстан бұл көрсеткішімен Еуразиялық экономикалық одақ елдерімен көршілес Қытайды да артта қалдырды.
Отандық өнімдер өзімізде қымбаттап жатқанымен сыртқа арзан бағамен сатылып келеді. Өткен жылмен салыстырғанда экспортталатын өнімдердің жалпы құны 26%-ға төмендеген екен. Әсіресе шикізат бағасы қатты құлдыраған. Жекелеп айта кететін болсақ, көмір 13,3%-ға, газды конденсаттар 10,4%-ға, мұнай 7,9%-ға, алюминий 2,3%-ға арзандаған. Сонымен қатар бидай экспортының бағасы да 13,3%-ға түсіп кеткен. Осы тұста Асылжан Мамытбековтің нан бағасы көтеріледі деген мәліметін түсіну қиын. Себебі бидай арзан, ал нан бағасы қалай шағын баттайды. Жалғастырамыз. Ұлттық компаниялардың банктерге қарызы рекордтық деңгейге жетті. Олардың бір жыл ішіндегі алған несиесі 5 есеге өскен. Яғни 2015 жылдың алғашқы 6 айында банктік қарыздар 2,3 триллион теңгеге жетсе, 2,90 басталғалы тағы 503 миллиард 300 миллион теңге алынған. Осылайша ұлттық компаниялардың несиелік қарызы 68%-ға үлеспен басындыққа ие болып отыр. Банк жүйесі түсінікті, бергенін еселеп қайтарады. Ал мұншама қаражат қайда жұмсалып жатыр? Мамандардың айтуынша, басым бөлігі сауда нарығына, сонымен қатар өндіріс пен құрылыс саласына бөлінеді. Ақылы жолдарға абоненттік төлемдер енгізіледі. Бұл туралы бүгін орталық коммуникациялар қызметіндегі баспасөз мәслихатында Қазавтожол ұлттық компаниясының басқарма төрағасының орынбасары Ұлан Әліпов мәлім етті. Оның айтуынша, біздегі ақша қабылдайтын құрылғылар француздық болғандықтан бөлшектерді тапсырыс арқылы алдыру керек, ал бұл біз үшін қымбатқа түседі. Осы орайда төлем жасаудың түрлі әдістерін қарастыра келе, абоненттік төлемді енгізу туралы шешім қабылданған. Демек, қазір әр сауда орнындағы терминалдарға көліктердің мемлекеттік нөмірін енгізу арқылы төлемдерді жіберуге болады. Көлік жолдан жүрген кезде автомобиль иесінің шотынан ақша шешіліп отырады. Бүгінде жаңа жүйемен Астана-Бурабай тас жолының бірінші жолағы жұмыс істей бастады. Ал енді валюта бағамен таныстырып өтейін. Аптабасынан бері бір шама көтерілген доллардың бүгінгі сатып алу бағасы 275 теңге 1 тиын, сату 276 теңге 99 тиын. Еуро құны тіптен шарықтап тұр. Нақтырақ айта кететін болсақ, сатып алу 313 теңге 40 тиын, сату 316 теңге 40 тиын. Ресей рублін сатып алу 4 теңге 40 тиын болса, сату 4 теңге 55 тиын болып тұр. Құрметті көрермендер, экономикадағы бүгінгі жаңалықтар осындай. Арман, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Арайлым. Ал біз жаңалықтарымызды жаһан жаңалықтарымен жалғастырамыз. Иран мен әлемдік алтылық елдері Тегеранның ядролық бағдарламасына қатысты өзара келісімге келді. Ал Германияда 20 мигрант Берлиндегі босқындарды тіркейтін басты орталықты сотқа берді. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Иран мен әлемдік алтылық елдері Тегеранның ядролық бағдарламасына қатысты өзара келісімге келді. Естеріңізге сала кетсек, Венада Тегеранның ядролық бағдарламасын шектеп, есесіне Иранға салынған халықаралық санкцияларды жұмсартуды көздейтін келіссөз 2 аптадан астам уақытқа созылып кеткен еді. Енді Иран Ислам Республикасының парламенті ядролық бағдарламаға қатысты алпауыт алтылықпен жүргізген келісімін қолдайтын жаңа заң жобасын мақұлдады. Ал Израиль билігі Иерусалимнің шығыс бөлігінде орналасқан араб аудандарын қоршап тастауға үкім шығарды. Бұл туралы премьер-министр Биньямин Нетаньяху мәлімдеген. Қауіпсіздік кабинеті елдегі терроризммен күресу мақсатында кейбір аудандарды қоршауға алып, немесе коменданттық сағат орнатуға мәжбүр екенін айтқан. Себебі кейінгі кезде қалада шабуыл көбейіп, 3 израильдік қаза болған, тағы 17-сі жараланған. Ал Сахнин қаласында елдегі араб партиялары мен қоғамдық ұйымдарда мыңдаған адам жиылып, ел премьеріне қарсы шеру өткізді. Наразы топ айтуынша, билік Иерусалимдегі Аль-Ақса мешітіне кіруге тыйым салғаннан бастап жағдай ушыққан. Германияда 20 мигрант Берлиндегі босқындарды тіркейтін басты орталықты сотқа берді. Келімсектердің айтуынша, құзырлы орган өкілдері мигранттардың баспана беру туралы өтінішіне тез жауап бере алмайды. Салдарынан босқындардың тұрақтайтын орны жоқ. Ал қылышын сүйреткен қыз қыр астында. Арызданушы тарап көші-қон саласындағы шенеуніктерді жөнге салу керек деп отыр. Енді сот келімсектердің шағымын жақын арада қарастырмақ. Жалпы Германия билігі биыл елге 1 миллионға дейін мигрант келеді деп жоспарлап отыр.
Грекия астанасы Афиныға қоқыс тазалаушы мекеменің қызметкерлері бас көтерді. Олар Грекияның еңбек министрі мекемесі алдында қоқыс тасыйтын көліктермен келіп наразылық шарасын ұйымдастырды. Оған елдегі зейнетақы реформасы себеп. Яғни осы аптада Грекияның парламенті заңға өзгеріс енгізбек. Құжат бойынша зейнетке шығу мерзімі 67 жасқа дейін ұзартылса, зейнетақы көлемі 10%-ға дейін қысқарады. Мадина Берікқызы, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда тағы бір күміс әшекейлердің зергерлік салон ашылды. Бұл Арбатта орналасқан. Бұл кәсіпкер Омарбековтер әулетінің Талдықорғандағы үшінші сауда нүктесі. Әшекейді әркім әртүрлі қабылдайды. Біреулер ұнатса, енді біреулер оны артық санайды. Дегенмен қыз-келіншектердің пікірінше, киіммен үйлесетін күміс сырға мен білезік кез келген жанның ажарын аша түседі. Сұлулардың сұранысын ескерген Анар мен Талғат Омарбековтар жиған тергені стилді әшекей дайындауға салды. Қазіргідей дағдарыс кезінде бұл оңай болмаған. Бизнес, который развивается во время кризиса, это должен. Дағдарыс кезінде басталған бизнес мейлінше төзімді әрі өнімді болуы шарт. Ғалымдардың айтуынша, осындай қысылтаяң кезде басталған істің пайдасы да мол болады. Осы тұрғыда біз қауымдастық мүшесі Анарға сәттілік тілейміз. Әрі қыз келіншектер үшін тамаша дүкен ашқанына алғыс айтамыз. У нее шикарно, как всегда. Анарда бәрі тамаша, ол бала күннен сонда еді. Бұл дүкен анадайдан мен мұндалап тұр. Ішке енсең әдемі музыка ойнатып қойған. Керемет қой бұл, істері алға баса берсін. Дүкенде әдемілігімен таңғалдыратын түрлі бұйымдар бар. Әшекейлер күмістен және табиғи минералдардан жасалған. Әрбір коллекцияның өзіндік ерекшеліктері бар. Дүкенге алғаш бас сұққан қыз-келіншектер әшекейдің әр алуандығына, қайталанбас пішініне тәнті болды. Ішіндегі бұйымдары қандай әдемі. Қыз-келіншектер үшін өте бағалы заттар көп екен. Бағасы да жақсы. Және де осындай дүкендердің енді қаламызда көп болуы өте жақсы деп ойлаймын. Және бұл қаламыздың көркеюіне де үлкен үлесін қосады деп ойлаймын. Халық сүндетой деген сияқты құдағыдайлар, құдағиларға сыйлық сыйлайды. Соған керемет мына жерде өте көп таңдау бар екен. Қазір мұнда мыңдаған әшекей бұйымы бар. Тапсырыс болса, зергер кез келген бұйымды жасап беруге дайын. Тұрғындар пікірінше, бұл дүкен енді қаладағы қыз-келіншектердің ең сүйікті орындарының біріне айналмақ. Данияр Болысбекұлы, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Біз лаңкестікке қарсымыз. Осындай тақырыпта Жетісу мемлекеттік университетінің жатақханасында студенттермен кездесу өтті. Онда теріс ағымдардан сақтану жолдары, терроризм мен экстремизмге жол бермеу мәселелері көтерілді. Сонымен қатар жастар арасындағы қылмыстың нашақорлықтың алдын алу мәселелері талқыланды. Белсенділік танытқан студенттер сұрақтарына келелі жауап алды. Жалпы бұл шара Талдықорған политехникалық колледжінен бастау алған. Ұйымдастырушылар алдағы уақытта барлық жоғарғы және арнаулы оқу орындарында өткізуді жоспарлап отыр. Жастарымыздың әртүрлі ағымның жетегінде кетпес үшін және де иманды, арлы, болашақтың ойлайтын еліне деген сүйіспеншілігі жақсы болу мақсатында осы келіп кезігулерді өткізіп жатырмыз. Құдайға тағалаға шүкір, ұлдарымыз, қыздарымыз, жастарымыз ден салып тыңдап, соған мән беріп, жақсы қабылдап жатыр. Алла тағала ұларабымыз жүректеріне жеткісін деп тілейміз. Талдықорғанда жетісулықтарға өлеңдері жақсы таныс 40-қа толған 4 ақынның жыр кеші өтті. Олар Жұматай Оспанұлы, Ерғазы Манабұлы, Қалмаханбет Мұхамедқали және Гүлбақыт Қасенов. Төртеу түгел болса деп аталған кеш өзгеше бағытты өрбіді. Алдымен ақындар көпшілікке жырларын ұсынды, сосын өлең өлкесіндегі аға буын ақындар екі топқа бөлініп, құрдас 4 ақынның шығармашылығына ел көзінше мақтаумен сын айтты. Айбергеновтің айтқаны бар. Ақын болу оңай деймісің қарағым, аузында болу сыздаған әрбір жараның. Жетісулық 4 құрдастың да ақындық жолы машақаты мол, бірақ абыройлы ұлы жол. Әрбірі әр кезеңде әртүрлі жаста қолға қалам ұстаған. Аяқ алысы таңдап алар тақырыбы да ұқсамайды. Бірақ оларға ортақ бір ғана дүние бар. Ол поэзия. Бұл төртеудің жазғандары өлең қазанында тең қайнады. Кешегім жалған, ертеңім болда бұлыңғыр, құлагер өлең бола алдыма білмедім, бала кезімде ойнақтар жүрген құлымды. Жұматай Оспанұлының өлеңдері Мұқағали жырларымен сарындас, Ағиқ ақынның жерлесі үш жыр жинақтың авторы, ал Ерғазы Манабұлы көбіне өлеңдермен ұлттық құндылықтарды түгендеп келді, сонысымен көп құрметіне ие.
түлкі мен күлкі, гүл жинақтар арқылы елге етене таныс Қалмаханбет Мұхаметқалида мәнді мағыналы жырларымен жұрт алқауына бөлінген. Ал үш құрдасын ғана емес, жыр сүйер қауымның оң бағасын алған Гүлбақыт Қасенова өлеңсіз өмірін елестете алмайды. Бала кезімізден халық ауыз әдебиетінен сусындап өстік, ертегілерден тәлім алдық, қаншама ұлы ақындардың шығармаларын оқып үйрендік, санада жаңғырып тұрады. Соны ақ қағаз бетіне түсірген кезде біраз терең тұңғиыққа бататын сәттер де болады. Ойлы дүние жазу керек, салмақты дүние жазу керек. Біз бірімізден біріміз асып жазуға, тосын жағы, түрлі ізденіске баруға, ортақ пікір алмасуға деген біздің төртеуіміздің де төрт қоламыз тең сияқты жүргеніміз өте дұрыс болды. Біз қатар журналистика саласында да бірге мысалы қызмет еттік, әлі де бірге қатар келе жатырмыз. 40-қа толған төртеу дүркіретіп кеш өткізбесе де тіл сарайындағы дөңгелек үстелде бас қосты. Негізі бұл кеш оларға Алматы облыстық тілдерді дамыту басқармасы тарапынан жасалған тосын сый. Ақындар кезек-кезегімен арқаланып жыр оқыды. Сосын аға буын қаламгерлер жаршы және сыншы боп екі топқа бөлініп, төрт шайырдың шығармашылығына баға берді. Бірінші ақ мақтау, мадақтау айтты, екіншісі тек сыни пікір білдірді. Әрине, шығарма болғаннан кейін ол кем-кетсіз дүние болмайды. Міндетті түрде кем-кетік болу керек. Сондықтан да бұл жерде біздің жаңа жаршыларымыз мақтаған дүниені біз жоққа шығару емес. Ортақ мақсат бірігіп осы төрт ақынымыздың шығармашылығына терең мазмұнды пікір айтып, соңы жанашырлық пен әрі оларға деген үкіл үмітімізге жалғастыру. Төрт ақынға тән тағы бір ортақ ұстаным бар. Ол ақын болмау өз еркің, азамат болу міндетің. Әрбірі жырмен сырын ақтарып жүрсе де қоғам даму үшін еңбек етіп келеді. Мұхит Тоқтасын, Мәди Байбосынов, Жетісу арнасы. Талдықорғанда еркін күрестен әйелдер және ерлер арасында республикалық жарыс басталды. Оған еліміздің үздік балуандары қатысып жатыр. Барлығы 250 саңлақ. Олар Қазақстанның түкпір-түкпірінен және көрші Өзбекстаннан келді. Бұл сайыс социалистік еңбегері Зылиха Тамшыбаеваны еске алуға арналған. Еңбегімен ел анасына айналған Зылиха Тамшыбаеваны еске алуға арналған турнир осымен 5-ші мәрте жалауын көтерді. Қатысам деген балуандар саны да жылдағысынан анағұрлым артқан. Барлығы бас жүлде үшін барын салмақ. Өйткені бұл турнирдің жеңімпазы спорт шебері атағына ие болады. Сонымен бірге ақшалай сыйлығы да қомақты. Жарыстың ашылу салтанатында облыстық спорт басқармасының басшылары мен Зылиха Жанболатқызының туған туыстары түгел жиналып, жастарға жалынды тілектерін айтты. Зылиха Тамшыбаеваның ел үшін атқарған еңбегі кейінгі ұрпаққа үлгі өнеге екендігін жеткізді. Зылиха анамыз еңбек саласының чемпионы, еңбек ері, соғысының мына былай айтқанда рухын, соғысының жігерін ұмытпай, соғысы деген қаншама елді алға жетеледі осы өмірде. Соғысыны бағалап, еңбегін бағалап, міне осы ұйымдастырушылары осы жарысты дүниеге келтірді. Міне жан жақтан келіп атыр, қатар өсіп өрсін, Қазақстанның спорттағы даңқы биіктей берсін. Бұл сайысқа барлығы 250 адам қатысты. Оның 190-ы жігіт, қалғаны 60-ы қыз. Балуандар 8 салмақ дәрежесі бойынша мықтыларын анықтап жатыр. Жарыс қатысушыларының дені атақты. Әлем және Азия чемпионаттарының жүлдегерлері де бар. Сондай мықтының бірі оңтүстік Қазақстан облысының өкілі Мұхаммед Қуатбек. Былтыр жастар арасында Қытайда өткен олимпиада ойындарының чемпионы биыл ересектер қатарында бағын сынауға бел байлапты. Бүкіл адам баласы енді күреске келгеннен кейін бәрі отан деп келеді. Солда бізде де сол сияқты. Иншалла отан күресем, до конца күресем, аяғына дейін күресем деп күш жігерін сақтап іштей нетіп дайындалып осы еңбегімнің бір несін шығарам деп келесін жарысқа. Сол любой адам ойлаймын бәрі ұтам деп біледі, бірақ до конца күрескен адам ұтады деп ойлаймын. Былтырғы Азия ойындарының күміс жүлдегері Есболат Нұржымбаев та жарысқа арнайы дайындықпен келген. Маңғыстау облысының тумасы бұл турнир таптырмас дайындық алаңы дейді. Оның сүйікті тәсілі иықтан асыра лақтыру, қырқа шалу және аяққа өтіп қарсыласын тырп еткізбеу екен. Бұл әдісті әлі де жетілдіруім қажет дейді Есболат. Мына жарыста 97 кг салмақ күресуге келгем. Бұлай негізі күресіп жүрген салмағым 86 кг. Бұл жарыс маған бірінші биылғы осы сезонға сол үшін старт ретінде өтіп алайын дегем. Болашақ пландарым осы Куба, Қазақстан болады, бұйырса Ақтөбе қаласында соған дайындалып жатыр. Одан
кейін олимпиадаға жолдама алып, сол олимпиадаға күресемін бе деген оймен жүріп, бұйырса. Осы турнирден соң спортшылар Ақтөбе қаласында қарашаның 4-8 күндері өтетін Қазақстан Кубогы жарысына қатысады. Ол сайыстан соң Әзербайжан мен Ресейде болатын халықаралық сайыстар күтіп тұр. Ең басты келер жылы жалауын көтеретін лицензиялық турнирлерде топ жару басты мақсат. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Құрметті көрермен, әріптестерімнің бүгінгі әзірлеген жаңалықтар легі осымен тәмам. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.